Саламатсыздар ба? Бүгүнкү 4-нчү дарстын такырыбы технологиялык процесстерди башкаруунун автоматтандырган жүйөлөрү, SCADA жүйөлөрү. Жалпы осы дарс боюнча эки суроо караштыратын болабыз. Технологиялык процесстердин автоматтандырылган башкаруу жүйөсүндөгү негизги терминдер менен аттамалар жана технологиялык процесстердин автоматтандырылган башкаруу жүйөсүнүн курулумуна жеке токтолатын болабыз. Негизги терминдер менен аттамалар, яны технологиялык процесстердин автоматтандырылган башкаруу жүйөсү технологиялык процесстерди тикелей адамдын катысуусунсуз башкарууга арналган багдарламалык жана техникалык куралдар жыйынтыгы болуп табылат. Технологиялык басқару объектісі бірыңғай материалдық және энергетикалық ағымдармен өзара байланысқан агрегаттар мен жабдықтар жиынтығы. Технологиялык процесс бастапқы материалдар күйінің өзгеру реттілігі, яғни кеңістіктегі орналасуы мен физикалық химиялық қасиеттерінің өзгерісі. Үздіксіз технологиялық процестер параметрлерінің өзгерісі үздіксіз аналогты түрде жүретін технологиялық процесті айтамыз. Оған мысал ретінде буалу процесі үздіксіз технологиялық процеске жатады. Дискретті технологиялық процестер өзгерісі дискретті күйлердің, яғни ашық жабық, қосу ажырату, сигналдың болуы, сигналдың жоқтығы, реттілі сияқты анықталатын технологиялық процестерді айтамыз. Оған мысал ретінде гидрометаллургиядағы реагенттерді мөлшерлеу, СБП станоктарында деталдарды өңдеу және тағы басқалары жатады. Технологиялық процестердің автоматтандырылған басқару жүйесін қолданудың мақсаты негізінен жабдықтың жұмыс режимін белгіленген критерийлерге сәйкес үйлесімділеу. Мысалға, отынды аз шығындау арқылы талап етілген сападағы өндірістік буды алу. Ауыр физикалық және жүйкелік жұмыс мөлшерінен адамды босату. Технологиялық басқару объектісінің қауіпсіз жұмысын қамтамасыз ету. Басқару сапасын арттыру арқылы жабдықтың тозуын азайту. Енді екінші сұрақ, жалпы технологиялық процестің автоматтандырылған басқару жүйесінің құрылымына тоқталайық. Автоматтандыру жүйесінің құрылымдық сызбасы жалпы түрде төмендегі бірінші суретте көрсетілген. Автоматтандыру жүйесі автоматтандыру объектісінен және осы объектіні басқару жүйесінен құралады. Автоматтандыру объектісі мен басқару жүйесінің арасындағы белгілі әрекеттестік арқасында автоматтандыру жүйесі X1, X2, тағы сол сияқты XN параметрлерімен сипатталатын объект жұмысының талап еткен нәтижесін толығымен қамтамасыз етеді. Яғни алдарыңыздағы осы автоматтандыру жүйесінің құрылымдық сызбасына тоқталатын болсақ, жаңа айтып кеткен басқару жүйесі объектісі X1, X2, XN параметрлері соған сәйкес келетін басқару жүйесі сызбада бір-бірімен стрелка арқылы байланысқан көруге болады. Бұл параметрлерге мысалы технологиялық процестің мақсатына сәйкес соңғы өнімін сипаттайтын шамаларды, технологиялық процестердің жүрісін, оның тиімділігін анықтайтын апатсыз режимді қамтамасыз ететін және тағы басқа жеке параметрлерді жатқызуға болады. Бұл негізгі параметрлерден басқа автоматтандырудың құрама объектісінің жұмысы Y1, Y2, тағы сол сияқты Y, G қосалқы параметрлермен сипатталады.
Олар сондай-ақ бақыланып және реттеліп отыруы қажет, яғни тұрақты болу керек. Мұндай параметрлерге, мысалы, технологиялық бумен сығылған ауа дайындау қондырғыларының, айналма сумен жабдықтау, сорап станциясының жұмысын сипаттайтын шамаларды жатқызуға болады. Бұл қондырғылардан тек технологиялық қондырғының кірісіне шикізат пен белгіленген параметрлі энергия тасымалдаушыны жіберу талап етіледі. Сонымен қатар шикізат пен энергия тасымалдаушылардың қажетті мөлшерін жіберу технологиялық қондырғыға жатқызылатын басқару құралдарымен іске асады. Жалпы технологиялық процестерді автоматтандырылған басқару жүйесі құрылымына байланысты 3 деңгейге бөлінеді. Бір деңгейлі орталыққа бағытталған, бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылмаған және көп деңгейлі болады. Яғни бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылған технологиялық процестердің автоматтандырылған басқару жүйесі объекті басқару бір басқару пунктіне жүзеге асатын бір деңгейлі жүйелерден тұрады. Ал бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылмаған жүйе, яғни күрделі объектінің жеке бөліктері жеке басқарушы құрылғылармен, контроллерлермен, электронды есептеуіш машинасымен, қосымша аспаптармен дербес басқару пунктінен басқарылатын бір деңгейлі жүйелер деп. Ал көп деңгейлі жүйе дегеніміз, яғни бір немесе бірнеше деңгейлердің жиынтығынан тұрады екен. Бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылған және бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылмаған жүйелердің құрылымдық сызбалары екінші суретте көрсетілген. Онда тілшемен басқару объектісінен басқару жүйесіне және жүйенің басқарушы әсерлерінен басқару объектісіне ақпаратты жеткізудің тек негізгі ағымдары көрсетілген. Сонымен бірге басқару пунктінің бірінші және үшінші пункттеріне сәйкес басқарылатын күрделі басқару объектісінің жеке бөліктері сызықтармен белгіленген. Мына суреттен, яғни басқару деңгейі бір деңгейлі басқару жүйесі, бірінші А суретте бір орталыққа бағындырылған жүйе, Б суретінде бір орталыққа бағындырылмаған жүйе. Бір орталыққа бағындырылмаған жүйеде, яғни әр басқару деңгейлері бөлік-бөлік, яғни бөлімдерге бөлініп, бәрі біртіндеп сол басқару жүйесіне бағытталады екен. Бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылған жүйелер негізінен біршама күрделі емес объектілерді немесе шағын территорияда технологиялық жабдықтармен ықшам орналасқан объектілерді басқару үшін қолданылады. Көптеген өндірістік объектілер қазіргі таңда жеке бөліктері бір-бірінен біршама қашықтықта орналасқан күрделі кешендер болып келеді. Объектілерде негізгі технологиялық қондырғылардан басқа көптеген қосымша қондырғылар, бағыныңқы объектілер, яғни өндірістік қазандық, компрессорлық, айналма сумен жабдықтау, сораптық станциялар, қазандық утилизаторлар, тазарту құралдары және тағы басқалар бар. Олар технологиялық қондырғыларды барлық энергия түрлерімен қамтамасыз ету үшін және де технологиялық процестің қалдық өнімін пайдаға асыру және залалсыздандыру үшін қажет. Үш деңгейлі басқару жүйесінің мысалы мына алдарыңыздағы үшінші суреттен көріп тұрсыз. Яғни бір объектіні басқару үшін әрқайсысын деңгейлерге бөліп тастайды екен. Егер осындай кешенді объектінің басқаруын
bir dengeyli, bir ortalıkka bağındırılgan jüye boyunca kursa, onda baskaru jüyesinin katnası bir şama kıyınday. Yani onun kurulusu men paydalanmalına ketetin şığın birden öset. Ortalık baskaru punktu kolaysız olup şağır. Ақпаратты қайтадан өңдеу үлкен қиыншылықтар әкеледі. Оның үлкен бөлігі технологиялық процесті тікелей басқару үшін қажетсіз болып табылады. Басқару пунктінің осы немесе басқа қосымша бағыныңқы объекттен алыстығы түрлі ақауларды жою үшін қолданылатын шараларды қиындатады. Бұл жағдайда көбінесе бір деңгейлі бір орталыққа бағындырылмаған басқару жүйесі тиімді болып келеді. Басқару жүйесінің көп деңгейлі құрылымы оның сенімділігін, жылдамдығын, жөндеуге жарамдылығын қамтамасыз етеді. Сонымен бірге басқаруды бір орталыққа бағындырудың қолайлы деңгейі, технологиялық бақылау, басқару құралдарының және олардың арасындағы байланыссыздығының аз мөлшермен таңдалады. Дегенмен көп деңгейлі технологиялық процесті автоматтандырған басқару жүйесі бір деңгейлермен салыстырылғанда бағдарламалық қамтамасыз ету мен аппараттық құралдардың бағасының жоғарылығы мен түрлі құрылғылардың жұмысының үйлесімділігі мен жөндеуінің күрделілігі мен ерекшеленеді. Енді осы дәріс бойынша бақылау сұрақтарын қарастырайық. Бірінші, технологиялық процестердің автоматтандырылған басқару жүйесі дегеніміз не? Технологиялық басқару объектісі дегеніміз не? Технологиялық процестердің автоматтандырылған басқару жүйесінің құрылымын атаңыз. Назарларыңызға рахмет.